Сәлем, бұл заманның кестелеу курсы. Бұл видеода Vulkan программасында объектілерді қалайша бұруға болады. Сол туралы үйренеміз. Кеттік. Мына жақта мен белгілеп қойдым. Бұру үшін бізге мына екі батырма көмектеседі. Алдымен міндетті түрде бұл бір объекттен инструмент басамыз. Одан кейін қажетті объектіні таңдап аламыз. Осындай қара точкалар таңдалды деген білдіреді. Одан кейін аламыз да, егер 10-ға бұру керек болса, 15 градусқа бұрады. Бір рет бассаңыз. Одан кейін тағы бұрады. Екінші рет бассаңыз, үшінші рет бассаңыз бұруға береді. Қай жерге қажет, сол жақта бұруға береді. Не үшін біз оны бұрамыз? Себебі бізде пәлсі бар. Білесіздер, ең үлкен пәлсі 20-28 осындай қалыпта болады. Егер де ол біздің объект, дизайн осындай қалыпта болса, пәлсіға сыймайды. Пәлсіға сыйғыздыру үшін біз осы екі батырманы қолданамыз. Мінекей. Осы үшін біз бұрамыз. Сіздермен болған заманның кестелеу курсы келесі сабақтарда көріскенше.